12 жасқа толған балаларға арналған. Assalamu alaikum, kurmetli teleider körmendere, nazarlarınızga tuğan mekenin kabarını sunamız. Bugünkü kabarımızda şağın şahardın biri Karatau kalasına arnamakbız. Olay bolsa bizben birge bolıñızdar ağayın. Bir kezleri fosforlu Karatau atanğan çağın şahardın kayta şırayı girip, industrialdı ülkege aynalatın künde alıs emes. Qazır qarjı közü qarastırılıp, kimyalı zavodtar salınatın jerde belgilenip koyulupta. Al 2014 yılda beri jumıs istep kele jatkan cyanid natri şağırumen aynalatın Talas Invest kompaniyası alğaşkı kezeñde 1000'dan bastap 3000'ga deyin önüm çıkarsa, bugünde onun kölemin 15000'ga deyin jetkizip otur. Bugünge biz proyekt kuatına jettik. Ayına 1250 tonna çıkarıp atırmız. Toxtamay, jaña şekizat, bärin uaktında kelip jumıs degen kezde 1250 odan da asıp atırmız. Sülfat ammoniy da solay çıkıp atır. Zavodta bugünge 600 adamdan jumıs isteydi. Onun 70-80% osı jergilikti Karataudun azamattarı. Kalgandarı Baktamen baska osı Çimkent, Jualau, Jambıl oblısından kelgen jumışlar. Endi jıldın ayağına deyin, bugün 10-cı ay koy, bugün osı jıldın 10-cı ayın jumıştep atırmız. Jıldın ayağına deyin, 14 000 tonnağa jetemiz dep jubalap otırmız. Zavutta 600 adam jumıs isteydi. Olardın barlığı jergilikte tırgındar. Sonun biri Jaksı Murat Abdullayev. Osıdan 5 yıl burun karapayım jumışı bolıp kelgen ol, bugünde bölüm başısına deyin ösü satısından ötken nağız kime salasının bilgir mamanı. Bizdin sıyaq özü 4 semenada jumıs isteydi. 12 saattan 4 semena. Bül asnımda bu önüm bu jerde sinayet natri önümü şıgadı. Onu öngdeu üçün aldağı jumıstar köp. Her bir отделениенің өзінің несі бар, жұмыс принципі бар. Мысалы үшін, отделение бірінші отделение дейді. Бұл кезде біз газ, аммиак, воздух үшеуін қосып, араластырып, яғни оны өртеп, сіңілген кислота пайда болады. Оның принцип работасы қайнатылады, суытылады, буландырады. Соның несінде, нәтижесінде сіңілген кислота аламыз. Сіңілген натрий өнімін алу үшін оған біздер шолш өнімін қосамыз, осы шолш өнімі, яғни сіңілгеннен шығып жатқан нитрозасетті сіңілген натрий өнімін аламыз. Ол да өзінің жараса бір принциптері бар. Ол жерде де қайнатылу жұмыстары болады, кептірілу жұмыстары болады, и центрофуга деген оборудованиесі бар. Ол шығып жатқан жидкий матч растворымызды неге айналдырады? Порошок күйінде айналдырады. Порошок күйінде айналдырған соң оборудование бар, именно шығып жатқан порошокты таблет қылып шығаратын оборудование, брикет машина дейміз. Мына жерде отырған компьютерден нені бақылап отыр, нені қадағалап отыр, жалпы шығаратын өнімнің сапасын ба, жоқ әлде қай жерде қандай кемшіліктер кетіп жатыр, және қандай жерде істен шыққан аппараттарды қарап отыр ма? Енді асылынан бұл жерде компьютермен бағалап жатқан, қадағалап жатқан бірінші отделение, ол бірінші отделение өте маңызды участок, өте опасный участок сабат. Ол жерде өзі основном принцип работа оператор жұмыс жасайды. Өте күрделі жұмыс. Бұл жерде мысалы үшін бірінші отделениеде аппаратшик саны 3. Основном операторлар қадағалап отырады. Бұл жерде өте қауіпсіздік жағдайда ойланған 16 жаңағы неміз бар, защитамыз бар. Әрбір аварияға алып келген кезде оның алдын бұлдырмаудың защиталары бар. Қазір алып зауыттың шығарған цианид натрийін Ресейден бастап Тәжікстан, Қырғыз және Моңғолия мемлекеттері тұтынуда. Сұраныс жылдан жылға артып келеді. Міне осыған орай осы маңдан қосымша жер телімі бөлініп, цианид натрийден басқа пиросульфит натрий және фосфор қышқылын шығаратын үш кәсіпорын салуда жоспарланып отыр. Бізде Талас ауданында бюджеті 34,2 миллиард теңгенің үш жобасы қазіргі уақытта жоспарланды.
20 гектарда 4 гектарын Азия Хим Чим деген жаңа кәсіпорынға бердік. Бұл Азия Чим кәсіпорны фосфорттың айтқыштарын шығаратын болады. Одан бөлек екінші кәсіпорын өздеріңіздегі мынау оң жағында Талас Инвест компаниясы орналасқан. Талас Инвест компанияға да 6,5 гектар өшеден жер берілді осы индустриалды аймақтан. Бұлар қосымша өзінің заводының 15 мың тонна жылына шығарады, соны 30 мың тоннаға ұлғайту мақсатында қазір екінші құрылысы ары қарай кезеңе жүреді. Үшінші қазір осы кәсіпорынды жоспарлап отқанымыз бұл жерге Қаратау Кемал деген, яғни бұл түріктің компаниялары бұл жерге келіп отыр бізге. Жоба құны 60 миллион ақш доллары болатын натрий шығаратын алғашқы зауыт 2025 жылы салынып бітсе, қалған екі химиялық кәсіпорын осы жылы пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Жоба толық жүзеге асқанда мыңдаған тұрғындар жаңа жұмыс орнымен қамтылып, шағын шаһардың шырайы да кіре түспекші. Кәсіпорындар келіп жатса, ауданымыздың экономикасына да, яғни жұмыс орындары да ашылады. И қасында қосымша кішігірім жаңағы кәсіпкерлікті қатты дамиды деп ойлаймын. Соның арқасында мына Қаратау қаласын көріп отырсыздар, оның ауданның орталығы қандай дамып жатыр, қандай үлкен дүкендер ашылып жатыр, сеттер мысалы. Соның барлығы осында жұмыс орнының арқасында деп ойлаймын. Сондықтан бірінші қазіргі тұрған өзіміздің өңір басшыларының, аудан басшыларының алдындағы да мемлекеттің алдында деп ойлаймын. Осы алпауыт үлкен үлкен кәсіпорындарды ауданымызға тарту. Облыс бойынша 2020 жылы басталған асар жобасы Қаратау қаласында да жалғасын тауып жатыр. Бүгінге дейін екі үй пайдалануға беріліп үлгерілсе, енді тағы да біреуі бой көтеріп келеді. Өтпелі кезеңнің қиыншылығында Қаратау маңында орналасқан саяжай қаңырап бос қалған еді. Соңғы кездері ауылдық жерден көшіп келушілердің қарасы артып, осында тұрақтап қалушылар көбейді. Қазір қысы жазы тұрғындардың панасы болған бұл аймаққа көгілдір отын кіргізіліп, жарықпен қамтамасыз етілген. Сондықтан да күре тамырына қан жүгірген саяжайда қазір тұрмыстарын тіктеп жұмысын жолға қойып жатқан жандар жетерлік. Соның бірі көпбалалы ата-ана ерлі зайыпты Ерлан мен Сандуғаш Ахметовалар. Алғашында осындағы қуықтай үйді сатып алған отбасы енді екінші жерді иеленіпті. Қазір мұнда қызған жұмыс, төрт бөлмелік кең үй көтеріліп келеді. Асарлатып салынып жатқан баспанаға қала әкімдігі қол ұшын созып, ағайындары көмектесіп жатыр. 2013-те біз тұрмыз үйлендік. 2014-те бірінші балам дүниеге келді. Одан кейін бірінші балам дүниеге келгеннен кейін біз бөлек шығып квартирада тұрдық. Квартирада тұрғаннан кейін осы дачамызды алған болатынбыз. Осы дачаны алып, осы дачада Құдай қаласа 5 баламыз болды. Балаларымыз көбейгеннен кейін үйіміз кішкентай, тар болғаннан кейін әкімшілікке өтініш жасаған тұғын. Әкімшілік жарайды деп қолдап, осы үлкен үйімізді салып беріп қолға алып жатқандарына үлкен рахмет. Ал осы кезге дейін асар жобасы бойынша баспаналы болып қоныс тойын жасап үлгендердің бірі мүмкіндігі шектеулі жан Жаңабек Ақкөлеев. Тағдыр тауқыметін тартып отырған 6 баланың әкесіне қала әкімдігі қарайласып, құрылысы орта жолда тоқтап қалған 3 бөлмелік үйлерін бітіріп беріпті. Енді асар жобасы бойынша өткенде облыс әкімінің 75-ші хаттамалық тапсырмасы бар, сол жерде көрсетілген күнде қала ауылдық округ әкімдері бір үйге барып, бір отбасын зерделеу керек болып, немен айналысады, жұмысы бар ма жоқ па деген. Сол төңіректе күнде біз әр отбасына барып, Қаратау қаласында 30 мың халық тұрады, соны күнделікті бір үйден қазір зерделеген болатынбыз. Соның төңірегінде үш үйді 2009 жылы салған көпбалалы отбасы бір бөлмеде тұрып жатқан, 2009 жылы салғанда одан кейін екі бөлмесіне кіре алмай отырған. Сол екі бөлмесін сыртын сылау жұмыстары бар, ішкі жаңағы газ кіргізу жұмыстары. Сонымен жеке кәсіпкерлер бар, осы Қаратауда қайырымдылық қоры бар, сол арқылы бір үйді бітірдік, оны шілде айында бердік көмектесіп. Одан кейінгі екінші үйді мынау Қаратау қаласындағы спорт мектептері көмек берді. Одан кейін мына кәсіпкерлер үшінші үйді осы жыл соңына дейін берсек пе деп отырық. Одан да бөлек өткенде жалғыз басты бір анаға оны да үйінің төбесін, шатырын ауыстырып бердік жаңалап. Одан да бөлек мынау тұрмысы төмен отбасыларын балдарын өткенде мектепке жол акциясы бойынша осы Қаратау қаласында 70-тей отбасына
қолдау көрсетілді. Жалпы жоба аясында 3 үй жүзеге асырылса, ол әлі де жалғасын таба бермекші. Сонымен қатар үкіметтің үлкен өркендету бағдарламасы бойынша жолдары жөнделіп, көшелері ретке келтіріліп жатыр. Мына бұрынғы Байқожа көшесі геройдың атағындағы көшесінде соны көріп мына жерде ойылып кетті. Шапшы мәселе жүруге мүмкіншілік жоқ. Жаяу адам өзі сүрініп құлайтын. Талай айттық, анағанда айттық, мынандай соны көріп жаңадан келген әкім келді. Соған барлық шырды. Шырағым, мына жерге баруға біздің көшемізге бір қап қызыл бір-бірін төседі. Рак болатын болдық, туберкулез болатын болдық. Одан қайта барған мынаны бір ауыз алып тастаңдар дедік. Көкеде мен жаңадан келдім деді. Құда қаласа бәрі бейіл болады. Жетті, ол кісі қала әкімі бар, аудан әкімі бар деп көрді, бәрі көрді. Биыл мына жұмыс соны істеп берді. Атасына мың дауыр рахмет. Көшеміз сақта дей болды. Мынау көпірдің мына екі жаны жоғалсын. Майда балаларым бәрі жерге кеп бүйтіп ойнайды кішкентайға дейін. Ойбайда әл жерде отырып ойнайды. Ей, өшірағым ау, құла бөлесің мойның үзіледі ғой, құрыңдар. Оның ана бұрынғы қаланың әкімі. Ойбай, өзі жанымнан сөйлесемді істеп беремін деген. Аллаху акбар, ол жоқ. Сонан кейін бейдам мінекей өзі сәтін салып, көшеде істелді, мына жан жағын бәрі қоршап берді. Мінекей кәрі балалар келіп ойнайды, бармайлар, құламайды. Қала әкімінің айтуынша жеке үйлер орналасқан қала шетінде 6 көше асфальтталып жарықтандырылыпты. Келер жылы 18 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізілмекші. Мұнда қала ішімен қатар сыртындағы аймақтар да назардан тыс қалмайды. Биылғы жылы Қаратаудың кіреберісінде Самалға дейінгі бұрынғы ескі постығайдан Самалға дейінгі 4.1 километр орташа жөндеуден өтті. Одан бөлек Байқожаев, Жансүгіров көшесі бар, Арыстанбаб, 6 көше, Қаратауда 6 көшені орташа жөндеуден өткізілді. Келесі жылға 18 көшені жоспарлап отырмыз. Жалпы Қаратау қаласында 130 көше бар. Оның 102-сі қаланың ішінде, Бәйтерек саяжайында 28 көше бар. Ол 28 көшеге әлі жоспар жасаған жоқ. Себебі ол жерде 4 гектар, 6 гектар жерді жылыжай соғамыз ба деген жоспарымыз бар. Одан кейін ол жерде ауыз су жоқ. Биыл ауыз суға проект жасалынып жатыр. 5 миллион қаражат бөлінген. Қазір проектісі жасалын үстінде. Сол проекті біткеннен кейін республикалық бюджетке оны ұсынатын боламыз. Ол жердің ауыз суын. Одан кейін бар жолдарын проект жасаймыз. Мынау соңғы кезде Қаратау қаласына қайта көшіп келушілер және жас мамандар орналасып, осы қызметтері бар жұмыстарына араласуына байланысты тұрғын үйге деген сұраныс қайта арта бастады ғой. Сондықтан да мынау көпқабатты үйлердің кейбіреулері қайта жөнделіп, сол пайдалануға беріліп жатыр. Сонымен қатар мынау жатақханалар күрделі жөндеуден өткізіліп, тұрғындарға беріліп жатыр екен. Олай болса осы жатақханалардың тағдыры жөнінде қанша жатақхана жөнделді қазірге дейін, кімдерге берілді, достар, оны айтып берсеңіз. Жалпы Қаратау қаласында 1523 отбасы мұқтаж азаматтар қазір кезекте тұр. Қаратау қаласында бізде екі жатақханаға күрделі жөндеуді қажет етеді. Екі жатақхана ол 44 пәтерлік, 323 миллион теңгеден оның екеуіне сметалық құжаттары дайын. Бұрын Қаратау қаласында қонақ үй болған. Қаратау қонақ үй ол енді жеке кәсіпкер. Қазір Қаратауға оны сыйға өткен жылы тартқан болатын. Қазір оған сметалық құжаттары дайындалып, барлығы облысқа ұсынылды. Енді моногород бойынша да біз өткенде барлық басқармалармен келісіп, осы көшелер, 47 көшелер бар, жаңағы 55 көшеге жарық шамдар қою бар, соның барлығын өткізген болатынбыз. Энергетика басқармасына, білім басқармасына, енді Қаратау қаласының ішіндегі Пушкин орта мектебі бар, сондай күрделі жөндеуді қажет ететін әуез мектебі, соның барлығын біз ұсындық. Бұл моногород бойынша. Енді Қаратау қаласында жалпы тұрғын үй қазіргі 8 тұрғын үй бар. 4-еуі жеке меншікте, 4-еуі коммуналдық меншікте. Оның барлық сметалық 4 үйге де сметалық құжаттары дайын. Облыстық бюджетке ұсынылып қойған болатын.
Kalanın şırayı kretsuğunu kaskabilirde az ülkes kosup oturgan yok. Sonun burada Nurda Serikdestiga, jihaz şıgarumen aynalısatın olar, Karatauda üy salıp, jaŋa paterli bolgondar turmustuk jihazmen kamtamasız etuge öz ülestörün kosuda. Münda Türkistan'dan jetkizilgen köz jauın alatın jihazdarmen kosa özleri jasap, ötkeretindir de jeterlik. Tapsırma boyunca dayındap beremiz deydi olar. Üydön bastağamız, negiz garajdan istep bastadık. Tapsırıstar köbeygen sayın. Не бир кичкентай жер алып, сех алып, сол жерде жер төлөдө мебель жасап, сол жерде баштадык. Заказ көбөйгөн сайын осындай магазинге сураныс пайда болду. Магазин соктук, кичкене үлкөйттүк. Бир этаж сокканбыз, одан кийин кичкене сураныстар көбөйгөн сайын экинчи этаж соктук. Осындай даражага жетип отурук элдердин аркасында. Одан кийин швейный машинабыз бар, клем ачтык, клем шетин тигет. 6-7 жумушумуз бар, сатуучумуз бар. Өзүбүз тапсырыс кабылдай беребиз заказдарды. Жалпы Каратау қаласында кәсіпкерлікті қолдаудың шапағатын көріп жатқандар бар. Соның бірі Қалдыкөл Қайыпова. Ол ұзақ жылдар бойы нан шығаратын наубайханада жұмыс істеген, кейін одақ тарап наубайханада жабылып қалғанда өз цехін іске қосқан. Біз осы жерге 66 жыл келдік. Оған дейін 77 жылы мен наубайханаға кірдім. Наубайханада әуелі жұмыс жоқ істедім. Bir yıl, bir yıldan kıyım ben master oldum. Biz o kezde 20-30 tonna nan çıkaratınız. Ülkenin Jaŋatasta pekarni joktu, soğan arastırıp. Bizde direktörümüz Tazabekova Amantay degen kişi, sonra meni okuğa jiberdi. Söyledim, ben Almatadagı Technologiya kollejine tüsüp keldim. O kezde technikum edi ğoy. Одан мен сол 2008-ден бастап, 2007 жылдан бастап мен директор болдым, содан көтеріп. Перевод болды ғой бізде сол кезде. Сөйтіп сол жерде 7 жыл істедім. Соны істеп жүріп, өзіме ой келді. Мен неге кәсіп ашпайын деп. Сөйтіп мен өзіме жеке меншікті кәсіп аштым. Оны 2003-те сол істеп жүріп аштым. Ол кезде басқа кішкентай ғана пекарня бар тұғын. Содан 10 жыл істеп, 10 жылдан кейін осыны соқтық. Бізде 11 адам істейді, семей істейді. Енді біз сұранысқа қарай 3000 болса, 5000 болса да шығарамыз. Өткен мына пештен 324 нан шығарды. Уақытында оны шығарды, мына тәнікке бұрын не береді, нан беретінбіз. 2000 нан беретінбіз. Ол кезде мен 4000 нан шығардым. Қазір енді сұраныс аз болғаннан кейін, оған да жақсы жаман емеспін. Енді қазіргі істеп жатқан мына кісіге жаңағы облыстың әкіміне мен жаңағыда айттым, алғысым шексіз. Сол кісі қалай келді жаңағы. Иә, уже бізге көмек беріп жатыр. Ол бізге өте көп көмек. Қасына ұн қосамыз. Енді қолдау көп қой бізде үкіметтен. Енді одан артық не керек мысалы үшін? Қазір мұнда нанның 12 түрі шығарылады екен. Күніге 3000-нан астам нандар мен тәтті бәліштер сауда орындарына жіберіледі. 8 адам жұмыспен қамтылған. Наубайханаға жеңілдетілген бағамен ұн да беріліп тұрады. Оның өзі ас атасы нанның арзан бағамен сатылуына сеп болуда. Өңіріміздің басшысы биыл жеңілдетілген ұн наубайханаларға беріп жатыр. Өзіміздің 4-5-6 наубайханамызға қазіргі соның арқасында қазір өздеріңіз білесіздер ұндар қалай шарқап тұрғанын мысалы жаңағы жеңілдетілген ұн алып қымбат ұн бар екеуін араластырып қазіргі уақытта міне халыққа ауданымыздың халқымызға осы наубайхана арқылы ұндардың нанның бағасын тұрақтандыру мақсатында нанның бағасы бір қалыпты деп айтуға болады. Сонымен қатар Қаратау қаласында тұрмысы төмен жандарға берілген жатақхана жанынан әлеуметтік дүкен де ашылған. Мұнда нанмен қоса өзге күнделікті тұтынатын тауарлардың біразы базар бағасынан әлдеқайда арзан. Әлеуметтік дүкендер ашылып жатыр. Мына өзіңізге қазір көріп отырған бұл дүкен былтыр 90 айында несие алып, жеңілдетілген несие СПК арқылы дүкен январдың қаңтарынан бастап жұмыс істейді. Бұл жерде мынау екі, осы жердегі мына сыртқа шықсаңыздар екі үй. Екі үйдің барлығы былайша айтқанда осал топтар. Мүгедек, көп балалы, арнайы осы топтарға арнап кішігірім осындай дүкен ашқанбыз. Осы мақсатта жаңағы жеке кәсіпкер Осипова 2 миллион теңгесін алып, 3 миллион теңгесін алып. Қазіргі кезде осы мынау оборот жасап, осы мынау жағдайы жоқ отбасыларға төмендетілген товарлар бар. Яғни бұл жерде де жаңағы мысалы бір вермишельдің өзі 10 түрі болса, оның 2-3 түрі жеңілдетілген бағамен көріп отырсыздар міне. 195 теңгеден вермишель мысалы. Қазіргі баға керек магазиндерде де бұндай баға жоқ мысалға да. Ал енді әлеуметтік дүкендеріңіз жұмыс істеп жатыр екен. Жалпы тұрмысы өте нашар отбасылар да бар ғой. Олай болса мынау кәсіпкерлер, әлкімді жандар, жаңа өз-өзіне келген шаруа
шаралар өздердің сол жандарға көмектерін көрсетіп тұр ма? Ондай іс-шаралар ол күнделікті. Қазір ауданымызда арнайы чаттар да бар, осынау ауданның Қаратау қаласын көмек деген сияқты мысал чаттар. Одан бөлек кәсіпкерлеріміз бар. Мынау мейрам сайын, не сайын өздерінің азық-түлігін соцпакет дейді ғой, бұл ашық әлеуметтік пакет. Соны таратамыз. Біз де өзіміз мысалы өткенде де мынау даже мынау нелердің өздеріне, мектептің өздеріне де мысалы басталған кезде де оның өзіне маған бәленбай адам, оның ішінде кәсіпкерлердің өздері мысалы 49 адамға балаға не көмегін берді. Осы сияқты соцпакет жаңағы онын несін сол үлкен біздің өзіміздің кәсіпорындарда бар атсалысады бұған. Амангелді газ, мынау Талас инвест сияқты, Қаратау про сияқты кәсіпорындарда өздерінің арнайы адамдарға осындай соцпакеттерін беріп тұрады. Жалпы биыл бизнестің жол картасы бойынша 539 миллион теңге қаражат бөлінсе, ол толығымен игеріліп жатыр. Соның арқасында жұмыс та жандана түскен. Бизнестің жол картасы аясында ауданда 2022 жылы, ағымдағы жылы 8 айында 539 миллион теңгенің 57 жобасы іске асырылды. Бұны әр тетікке тоқтайтын болсақ, мына субсидия тетігі бойынша 400 миллион теңгенің 34 жобасы іске асырылса, кепілдік бағдарламасы аясында аудан бойынша 23 жобаның іске асырылды. Яғни 139 миллион теңгенің 23 жобасы іске асырылды. Бұл кепілдік бағдарламасы былай жаңа кәсіпкерлердің кепілдігі жетпеген жағдайда 23 кәсіпкерге кепілдік үкімет тарапынан, даму акционер қоғамы тарапынан көрсетілді қызмет. Одан бөлек жаңа субсидия тетігі бойынша пайыздық ставканы субсидиялау, яғни 14% субсидиялса 6% кәсіпкер өзі төлейтін болады. Бұдан бөлек жаңағы бизнестің жол картасы инфрақұрылым тетігі бар. Бұл аясында біздің 34.2 миллион теңгенің Дулат Қаратау ауылдық округіне қарасты Дулат шаруа жалының құжаттарын бір облыстан өтіп, қазіргі уақытта бюджеттің қарауына берілді. Одан бөлек Ақбас Шыралды ауылдық округіне 62,5 миллион теңгенің инфрақұрылымын жүргізу бойынша құжаттары түгелденіп, басқармаға жолданды. Қазіргі таңда мынау өзіңізге белгілі индустриалды аймаққа орналасқан Азияхим кәсіпорнына толық қазір құжаттары дайындалып жатыр инфрақұрылым бойынша, яғни ол жердегі темір тұйығын әкелу бойынша, электр желілерін әкелу бойынша және техникалық су бойынша. Осы қазіргі уақытта проектная сметная документация дайындалып жатыр. Келешекте бұл құжатты да инфрақұрылым бизнестің жол картасы аясында инфрақұрылым тетігі бойынша да тапсырылатын болады. Бірлік бар жерде тірлік бар. Міне осылайша еңбек көрігін қыздырып жатқан қаратаулықтардың алар табысы әлі алда деп білеміз. Кіші қалаларды дамыту бойынша әлі де болса үкіметтің жүзеге асыратын жобалары мен жоспарлары жетерлік. Олай болса, Қаратау қаласының да әлеуметтік жағдайы, экономикалық тұрмыс тіршілігі артып, алдағы уақытта да жандана түсетініне сеніміз мол. Дәл осы жерде мен хабарымды аяқтаймын. Эфирде келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар ағайын.